Павлодар облысы Ұзынсу ауылында карантин жарияланды. Бүгінде ауылдың айналасы арнайы қазылған ормен қоршалып, кіреберісіне сақтандыру белгілері орнатылған. Жергілікті мал дәрігерлері Сібір жарасына орай қауіпті эпидемияға қарсы күрес шараларын жүргізіп жатыр. Ауру малдың терісі жылжымалы пеште өртелді. Тері тиелген көлік тіркемесімен оны өртеген жердің аумағы толық залалсыздандырылды. Мамандардың айтуынша, ауылдық округтегі барлық мал тексерілген. Әзірге ауыр індеттің белгілері басқа малдан табылмапты. Осы жерде Ұзын су ауылынан шыққан Сібір жарасын өлген малдың терісі жағып жатыр. Осы біне біздің істеп атқан бірінші шарамыз. Енді бүкіл жерде қазір Ұзын суының қасында карантин, жан жақтан пост, дез барьерлер қойылып, енді ары қарай жұмыстар жүргізіліп жатыр.